мынау ашылып жатыр, құтты болсын бәріңізге де. Мынау жаңағы алдымызда мен алдында сөйлеп кеткен ағаларымыз жақсы айтты ғой, бұлардың бәрі біздер не үшін келіп отырмыз. Мына кісі астанадан келіп отыр, бәріміз бір бірімізді сағынып осы бір кездесейік деп неғып отырмыз. Бұл бәріміздің ойымыз жастарды тәрбиелеу, соларға бір ауыз үлгі әдемі өсиет айту. Өздеріңіз білесіздер, біздер әзір біздің мемлекеттің болашағы, мемлекетіміздің болашағы, мемлекетіміздің болашағының иесі, жердің иесі осы жастар. Енді мына жерде мен гимназия институттарда басқа жерде кездесіп жүрміз. Мынау толып отырады. Қапта көпір көтерісі болды, Совет үкіметіне қарсы көтерісі болды. Одан соң адайлардың көтерісі болды, олардың табындардың көтерісі болды. Одан соң мына созақта тамаларының көтерісі болды. Бұл тамалар көтерісінде созақты мен зерттедім. Мына 31 жылды 30 жылды аштық. Мына көтерілістердің бәрі мен диссертациям темасы болды. Сонда көтерілісі қандай болған? Мына созақта көтеріліс айтайын, қалай болған? Бір ауыз сөзбен. Үлкен борғазға байлардың бәрі билер, байлар үлкен шалдарды жинап алған, ішіне қойған, ішімен қоршаған. Жаңбыр жауып тұр, күз. Аяқта сүз өтпір, іште отырады, су. Не істейді? Балдары бәрі жиналған, төрт қарақшы, төрт жаңды, төрт күзетші, барғанда төртеуін атысқан, өтті, содан соң алып шыққан, содан соң не алған? Ташкенттен, Түркістаннан, басқа жерден, военный округтан адамдар келген, пулеметпен адамдар қырып тастаған, үйде бесікте жатқан адамдар, бесікте жатқан баланы атқан. Кімдер атты? Қазақтар, қазақты атты. Бұлар бұл уақытта осындай болып келе жатыр. Соған күшдамаған, бая 16-17-18 декабрьде, 86 болды өздеріміз. Мынандай балдар шықты. Ашынған балдар. А үлкен адамдар қайда болды? Сана деген біздерде езіліп қалған. 350 жыл деген езілді мынандай айтуға қорқады, жұмыста айту сондай болып қалды ғой. Кім шықты? Балдар, студенттер бәрі шықты. Бұлар таза, ниеттері таза, ар жақтан кенедеске бір қазақ келе жатқан халық біздер. Солар шықты, ашынды. Ашынған кезде ана площадьта қыздар деген ашынғанда гранитті осып декабрьде әзір бүгінгі күн ғой енді қыс. Тырнақпен алып тұрып алып тұрып құлақтырып сындырып алды. Қандай ашынғанда. Оны айтып отырғанымыз біздердің жастарымыздың мына болашағы мемлекеттің болашағы жастар екеніне. Себебі мынау кісі мінекей жалауды жасады авторы, мінекей елтаңбаны, бұл тарихын айтып жатыр. Мен мысалы теңгені алып шықтық, жасадық, Англияда жасадық, 5 жыл отырып жасадық. Қанша қиын болды, біздерді адам деп санаған жоқ ол жерде Англияда. Кейіннен күшпенен, мінезбен алып тұрып алып шықтық. Сондай теңгені дүние жүзіне танытып, дүние жүзінде бірінші ондықтың ішінде болды. Негізгі теңге 7 банкнот өтеді, соның ішіне әл-фараби салды, дүние жүзінде үлкен ғұлама. Әл-фараби келетін мұсылман дүниесінде ондай ғұлама жоқ, әл-фараби бірінші. Содан соң мінекей Сүйінбай мына жердегі осы мына Қазақстан территориясы екен ғой, регионға бөліп соларды. Сүйінбай бабамыздың, содан соң Құрманғазы. Шоқан 27 жасында қанша дүние қалдырған. Қазақта мақал бар. Көп жасағаннан сұрама дейді, көп көргеннен сұра дейді. 90-ға 100-ге келіп адам өлуі мүмкін, түк істемей тек ішіп жеп өтуі мүмкін дүниеден былай. Ал ол 27 жасында сонша дүние қалдырған ізінде. Ал енді сондай жар жұлдыздар бар, Төлеген Айбергенов, содан соң орта Лермонтовтар, басқалар бар. Сонша келіп жүр. Бірақ та бір әзірге 27 жасар балалар секунд бойында басын тамағын асыра алмай. Себебі бар жер жұмыс қой, тенау жоқ, жұмыс істей алмайды еш жерде. Қайда бара жатырмыз біздер? Біздер үлкен мемлекетпіз. Дүние жүзіндегі 9-шы территория бойынша мысалы. Ал енді Қазақстанның байлығы дүние жүзін алаңдатып отыр. Біздерді іштен өзіміздің мыңдаған жылдан бері келе жатқан салт дәстүріміз бар. Біздердің салт дәстүріміз, мәдениетіміз бүкіл Еуропа шетелге тарап жатқан зат. Себебі соны бұзып, іштен бұзып, Американың идеологиясы, Американың киносы, Американың порнографиясы, Американың боевигін көрсетіп жатыр. Баяғыда біздер жас кезімізде, институтты бітірген кезде және осы институтта оқып жүрген кезде, ересек кезде топ-топ болып төбелескенде біреу құласа, бітті кішкене қамшысы тастап кете беретінбіз. Әзіргі кезде құласа, мына балдар өлтіргенше тебеді. Өлгенше деген кім оны істеп жатқан? Бұл қазаққа тән зат па?
өзінің қазағын әзі екіні бірі инвалид болып жатыр, екіні бірі сондай болады, төбелестен бәрі. Кім төбелесе, бәріміз де төбелестік, әзір де төбелесіп қалуымыз мүмкін оны. Енді жігеріміз не аламыз ғой, ашу бар ана, а бірақ та сен өлтіруге ондай болмайды ғой, қолыма түскен заттан өлтіріп ал. Бұларды осы мектептен тәрбиелеу керек. Сол үшін біздер келіп отырмыз, сіздерге мына өсиетімізді айтайық. Мына жерде, мына 90 қатысқандар бар, содан соң мына жерде осы өмірді көрген азаматтар бар, бәрі сіздерге ақыл айту, мына адам болу. Әзір кезде қыздар осы уақыттан адам болу керек, әзір қызсың, ертең анасың, үлкен ажанды үлкен ана боласыңдар. Балдар ержексіңдер, еш уақытта қыздарды қорламау керек, еш уақытта шашынан сүйреп, және бірдеңе жаман сөз айтпау керек, осы уақытта бір-бірін сыйлап, осы сыйласып өсулерің керек. Соның ішінде мына айтылып жатқан зат әңгіменің бәрі осы халық үнін құрып, қалайда қоғамдар құрып жатқан барлығының ниеті біздер арқылы, мына кісілер арқылы, осы біздерді себеп қылып, осындай біздерді алып келіп, ортаға салып, біздерді бір көрсетіп, герой жасау емес, ал мынандай ағаларымыз осындай еңбек істеп, осы көріңдер, осының арқасында сіздерге санаңызға ой тастау. Сонда біздердің арманымыз сол халқының тарихындай, тарих дүниеде жоқ, ол не мақтанғаны емес, Америкада тарих жоқ, Америкада бандиттер баяғы баскесектер, олар барып, Америкадағы несіне халқының бәрін қырып американцтар болды, Австралияда сондай, басқа оларда вообще тарих жоқ. Ал енді біздердің тарих, анау Приморский крайдан Испанияға шейін алып жатқан біздің ұлтайпалардың тарихы, жері. Сондай біздердің мықты тарихымыз болған. Солардың бәрін басын қосып, мысалы осындай мемлекет басын қосып, мемлекет болып өзіміздің елтаңбамыз, жалауымыз, әнұранымыз, содан соң жаңағы теңгеміз бар, теңгені алмай тұрып, біздер егемендік ала алмадық, себебі ана жаққа біздер қарыздар болдық. Ақша берсе береді, бермесе бермейді. Өзімізде осы жерде болды ғой 92 жылы. Қант та жоқ, шай да жоқ, сигареттер ештеңе болды. Ал Құдайға шүкір, әзір біздер гранциямыз бар, экономикамыз көтерілді. Мемлекет болып қалыптасып, әзір дәл үшін мемлекет болып кету сіздердің мойындарыңда. Мына жастардың ана күліп отыр, ана түсінбей отыр. Сендер, сен ертең президент боласың, осы жердің әкімі боласың, сен әзір күліп отырсың сен. Осы уақытта сен мына ойлану керек, өзгерту керек, мен оқиын, мен боламын елді басқарамын деп. Түсініп отырсыңдар ма? Міне сол үшін жұмыс істеп жатырмыз. Мына жерде осы 86 жылы мінекей жазып міне киноны түсіріп отырған әбен деген мінекей міне қалдыбай деген ағамыз барлығын көрсетті, астанаға 5 рет барған. Біздер мемлекеттің иесі қазайын біздерміз, біздерміз барлық жерде қазақтар отыр, өзімізден өзіміз қорқамыз. Апарған келін 5 рет кеп тастаған, мынаны болмайды, мынау кім, неге болмайды, не кімнен қорқамыз сіздер? Мысалы өзіміз үйімізде, өзіміз үйімде не істеймін десем өзім еркім, өзім мемлекетте не істеймін десем өзім еркім. Біздер қазаймыз ғой. Соны ана жердегі қазақтар қорқып, әлі өзі көлеңкесінен қорқып отыр. Ойбай, біреу бірдеңе дейді, біреу бірдеңе дейді. Әнеугенімен өткен бір жиналыста айтқан, мына апамыз келген жоқ. Баяғыда 53 жылы совет үкіметі Қазақстанға орыстарды алып төгіп, Селинаны құрып, Селинаға келіп, ана орыстар ана жақта талай ситуация болды, ана қазақтарды ұрып, соғып, әбден зиясет бастаған кезде. Біреу 26 жаста, біреу 24 жаста екі жігіт мені Қазақстан деген ән шығар, біреу әнін, біреу сөзін жазған. Сонда халықтың рухын көтереміз, қазақ халқының рухын деген. Біреу Нәжмиден ағам 26 жаста, Шәмші ағамыз 24 жаста. Сол Шәмші ағамызды институтында түсіріп бітірген жоқ, училищесінде бітірген жоқ, союз журналдегі композитпен қабылдаған жоқ. Бірақ та бүкіл министрден бастап бәрі тойда сол Шәмшіні 300-ге жақын өлеңі бар, сол бәрі тойда айтады. Бірақ та сол сондай қызметте, сонда жермен халықтың ой армиясын ойнады, мүддесін орындады. Сол 50 жылдан кейін көрдіңіз бе, әнұран болып қабылданды. Сол үшін де сендер бірінші рет өз қара басын қабыл емес, халықтың қабыл ойнау керек. Оған ондай болу үшін үлкен ұлттық сана болу керек. Әзір біздің санамыз барлық жерде ру тайпан санасынан аспай жатыр. Ана жерде әкім болса, бүкіл өзінің шапырасын жинайды. Ана жерде бірдеңе болса, және бірдеңесін жинайды. Себебі бұл ұлттық сана жоқ бізде, әлі қалыптастырған. Соны қалыптастыруымыз керек. Біздердің ұлттық мүддені өзіміздің, мен қалтама, мына қалтамыздағы өзім пайдамнан көріп, ұлттық сана мүддені алдын қоюымыз керек. Құдайдан қорқу керек. Халықтың қарғысына ұшырамайсың сонда.
сондай бол біздер қызмет істесек, сонда біз ел боламыз. Болмаса біздің ішінде дінімізді де бітшін шығарды, тілімізді де бітшін шығарды. Әзір мына жерде қазақ сөйлеп отыр, әзір сыртқа шықса, автобустан бастап ар жағы орысша басталады. Соны естеріңде болсын. Белгілі кинорежиссер Қалдыбай әденді келіп отыр. Бұл енді 1986 ұлттық жаңғырудың бастауы болса, соны дер кезінде түсіріп, сол кездегі уақытты мына тоталитарлық режимнің бейнесін көрсеткен өте керемет кино. Міне, Сейтағаны білетін, сондай арамыздағы осындай нар тұлғалы азаматтарымыз өзінің келісімін беріп, Алажар қолдау қорының жанындағы ұлттық батырлар мен балуандардың халық үні мәдени ағарту орталығын ашпақшымыз. Бұл орталықтың басты мақсаты осы суреті жоқ болса да, сонау 13-ші, 12-ші ғасырдағы батырларымызды атын болса да жинап, соған бір альбом шығарсақ дейміз. Осы жердегі отырған біздің кәсіпкер ағаларымыз, мына биліктен де отырған інілеріміз сияқты азаматтар қолдау көрсетсе, осындай бір ойымыздағы сондай бір үлкен бір альбом, сондай қазіргі батырларымыз, мысалы кешегі Серік Сәпиев өзіміздің екі дүркін чемпион болған, ол да батыр. Осындай азаматтарымыздың бәрін жинап үлкен бір альбом шығарсақ деген ойымыз бар. Сол орталықтың жетекшісі Әбіл Сейіт Айханов ағамызға бір ауыз сөз аға. Сонымен аға қорытындылап батасын беріп, бірақ айтады. Айналды. Дүрегіш. Өзіңіздің аға. Қазақтың еңсесін көреді дейсіз ғой. Ағайын туыс бауырлар, енді мен ақын емеспін, жазушы емеспін, сөздің шешен емеспін, сөйлеудің өзі маған қиын. Ана бәке шықтағы мәжеде бір күрестің бір немесін көрсетсе, маған жеңіл болар еді. Күрес туралы айт десеңіз жеңіл болар еді. Айынды бүгін осы көп болды, мен сіздердің сыйлап, құрметтеп, ардақтап, орталарыңызда әбеке деп айтып жатқандарыңызға басын ием, рахмет. Мен айтайын деген палуан шешен болмағаннан кейін, жазушы болмағаннан кейін сөздің ырқын жақсылап түсіндіре алмауым да мүмкін. Осындай жиындарға мен көп келіп отырып, көп болам, көп отырып, өзім наразы болып кетем. Көңілім толмайды. Мәселен бүгін 1990 туралы осындай бастарымыз қосып отырмыз. Осы орайда әңгіме қылсақ, не жасауымыз керек, не істеуіміз керек, жайдан жай жиыланып отырғанымыз жоқ, келісіп бір тонып шейік деген сияқты, оңма келген сияқты мұқтан. Бірақ отырыс барда әресіміз жоқ. Мәселен, мынаған сіздер жауап беріңіздерші. Тәуелсіз болды бүгін Қазақстан. Әр ұлтқа болды отан Қазақстан. Қазаққа ортақ болды Қазақстан. Ұлтқа бай, ұлтсыз болды Қазақстан. Осының дұрыстығы, бұрыстығын айта аласыздар ма? Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Дұрыс па? Дұрыс, дұрыс. Егер дұрыс болатын болса, біз неге осы бағытта ойды салмаймыз? Бұрыс болатын болса, неге бұрыс жағын салмаймыз? Жағындай ұлтсыз мемлекет болып отырмыз. Бұл өнде шындығын айтқанда, Қазақстан мемлекеті қазақ мемлекет емес. Орыс мемлекет емес. Неміс мемлекет емес. Ал енді палуанның сөзіне қарап, сіздер күле бермеңіздер. Осындай мемлекеттің Қазақстан Республикасы да отырып
осыны дамытуда, өркендетуде біз ұлттық осыны өз ойымызды қозғап отырғанымыз біз кінәліміз бе, күнәліміз бе? Жоқ. Айында Қазақстан Республикасы бұл Қазақ Республикасы емес. Осы жайында біз қалып дамуымызда, өркендетуімізде өзіміз осы ұлттық тұрғыда сөйлеп отырмыз. Осы ұлттық неміз соған қона ма, тие ме, тимей ме? Біздің айтқан неміз жете ме, жетпей ме? Мені мазалайтын осындай. Мазалай береді. 90 деп айтып отырмыз. 90-да яғни көтеріліс дейміз. Көтеріліс болғанда қанша қуға шөптің көтерілісі дейміз, амангелдінің көтерілісі дейміз, осы тарихтан көбісін көріп есіп отырмыз ба? Сол басқарған адам әр уақытта жазаланады, өлтіріледі. Солай емес пе? Ал енді бүгінгі 90-мыздың көсемі кім? Кім бастады? Мен сол жерде 90 болып жатқанда ойнап күресіп алысып жаттым, ештеңе болмағандай. Ештеңені сезгенім жоқ, бірақ қырылып жатқан жақта. Неге қырылып жатты? Қалай қырылып жатты? Кім қырды соны? Қалай қырылды? Жоқ, көшедегі бандиттер, бұзықтар шығып өйтіп жатқанда мен айтамын да, мына бұзықтар екен деп. Жоқ, бұзық емес, мына үлкен ұлттық мәселе болып отыр қазір. Ал соны кім басқарып апарды? Жоқ, өзінен өзі көшеде шықты ма елдің бәрі? Мен ойлаймын, анау облыстан келіп жатыр, анадан келіп жатыр, мынадан келіп жатқан олар өз бетінше жүгіріп келген адамдар емес. Бір телефонмен болсын, осындай осындай тәртіп болды, осындай жиналу керек деп жиналды, осындай болды. Ал көсем қайда? Көсем неге не наказымыз істемейді? Неге осындай қантөгіске апарды? Мен осылай қинайды. Әусен көшем білмейміз ол көсем кім, қайда ол көсем? Ал далада кімді біреуді наказға кетеді десек, кім жығады десек, ешқайсысын білмейміз. Қайрат Рысқұлов па? Ол бастаған жоқ, бүткіл елді жинаған жоқ ол. Барғаны рас, барған көп адамдар барды, барғанның барлығын соның басқарған адам деп айтуға болмайды ғой. Енді Павлоның осындай осындай нелері бар енді. Жағдайлар бар. Мына жерде мысалы өзіміз осылай отырмыз. Мысалы жаңағыдай Қазақстан мемлекеті болмай тұрса, біздің Қазақ мемлекеті деген ұғым болмайтын болса, біз неме босқадан босқа ауру болып отырмыз? Значит, егер де бұны дұрыс деп айтатын болса, Қазақстан Республикасы қазір, значит, қазірше уақытша біз осыған көнуіміз керек, дамуымыз керек, жұмыла осыған атсалысуымыз керек. Ал жоқ болатын болса, онда анау демей, мынау демей тікелей айту керек. Айналып өтейіндер, бізге керегі анау мынау Қазақстан Республикасы емес, Орыс Республикасы емес, Неміс Республикасы емес, бізге Қазақ Республикасы керек. Себебі мен кеше Советтік Социалистік Республикалар Одағында Қазақ Советтік Республикасының азаматы болдым. Қазақ Советтік Социалистік Республикасының азаматы болдым. Совет Одағында. Онда қазақтың туы болды. Онда қазақтың әнұраны болды. Қазақтың онда жаңағы ел таңбасы болды. Солай көрінді. Одан кейін қазақ ұсырының несі болды, конституциясы, ата заңы болды. Мен осы тұрғыда мен сол қазақ үшін әр уақытта ұлттық тұрғыда балуандық мен жығылсам, мен бүткіл қазағым жығылады деген осындай ұғымменен қайтқан күнде мына жерде қазақ көп болса екен деген ұғымда бағытым ұлттық бағытта болды. Ал енді мынау қазір бізде ұлттық мемлекет болмайтын болса, ұлтқа бай ұлтсыз болған мемлекетімізде, біз ұлт туралы сөйлеп далаға сөйлегенмен бір есеп болады. Қайда кетеді? Кім тыңдайды? Қазақстан Республикасы тыңдай ма? Вот Мұхтар Шаханов айтып жатыр, Амангелді айтады, айтып жатыр, қазақ тілі, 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 тілі деп. Ал тыңдап жатқан кім бар? Егер қазақ мемлекеті болатын болса, Қазақ Республикасы болатын болса, кім тыңдамайды? Сөз жоқ, айтылған сөз, атылған оқ, бәрі айтылған заң, бәрі орындалады. Ал мынандай жерде біз басқа сөйлейміз, анау басқа мемлекет біздің айтқан сөзімізді тыңдамайды. Міне осындай сөздерімді сіздерге ұнай ма? Ұнамайды. Кезінде Нұрсұлтан Әбішұлы анау бірінші не болды ғой, депутаттардың алғашқы тарқатылған кезде.
алғаш өзі президент болған кезінде сонда мемлекеттің атын қоймақ болды. Естеріңізде болса, сонда қазақ мемлекетін құрмақ бүйтіп алғанда іштерімізден депутаттардың іші. Бұнда жамыз қазақ тұрмай, одан басқа да ұлттар көп тұрады, атын қазақ деп айту емес, басқаша қоямыз деген сөздер болды. Сонда Нұрсұлтан Әбішұлы айтты, қазақ деген атты сендер қойған жоқсыңдар деді. Мен қойғаным жоқ деді. Солай емес пе? Сонда Васильева деген әйелдер, мына Петропавловскана жақын барлықтары бұл шекараны анау мынау деген сияқты шекара бұзып шекараны басқаша жасаймыз дегенде Нұрсұлтан тағы да айтты, бұл шекараны сызған сендер де емессіңдер, мен де емеспін. Тағы да осындай жауап берді. А енді осындай елбасымыз қазір енді арды да сатуға болады. Мына қазақта мынандай не бар ғой, малым жаным үшін, жаным арым үшін. Абай Тұрсынов айтқан екен, болашақ ұрпағым үшін арымды да садақа қыламын. Болашақ ұрпақ үшін арымды да садақа қыламын. Ал енді меніңше қазіргі елбасымыз болашақ еліміз үшін, қазақ елі үшін арды да сатқан уақыттарыма деп ойлаймын қазір. Біз Қазақстан Республикасы болып аяғымызға әгер қарымды толтырмай, рухыңды ойлауға болмайды дейді ғой. Алдыменен рухыңды дамытам десем, байлығыңды дамытам десем, қарның тоқ болу керек. Қарның тоқ болмаса сен рухыңды ананды экономиканды ойламайсың. Сол сияқты алдыменен үлкен біз осы тойлы болайық, тойып алайық, қарнымыз толтырғаннан кейін одан кейін өз елдігіміз ешқайда кешпейді деген ойда қойды. Рахмет. Рахмет аға. Былай тұрған себебім, оқушылар бір мына біз регламенттен шығып кеттік те, оқушылар мында 35 жарты сағаттан асты концерт көрсетеміз деп.